Абай қаласындағы жөндеу көрмеген жолдың мәселесін арнамыздан өткен жылдан бері айтып келе жатырмыз. Алайда жақын арада жөндейміз деп уәде беріп, тілшілерді шығарып салатын әкімдік қызметкерлері іске кірісуге асығар емес. Қар ери бастағалы шағын қала мен осыған қарасты бам елді мекеннің жолдары су астына кете бастады. Тіпті қар суы тұрғындардың үйлеріне де кіре бастаған. Осылай аламыз. Қарлығаш Маханованың күнделікті жұмысы үй ішіне кіре бастаған суды шелекке жинаудан басталады. Абай қаласының тұрғыны күн жылып қар ери басталғалы күндіз күлкіден түнде ұйқыдан айрылдым деп шағымдануда. Төрт баласына алаңдаған ана түні бойы баспанаға келген суды шелектеп сыртқа төгетінін айтады. Қорқыныштысы күн сайын кіре беріске келетін судың қарқыны да күшейіп келеді. Құндақтағы баламен қайда барып уақытша паналарын білмей дал болған тұрғын өз күшімізге ғана сенуден басқа амал жоқ деп отыр. Мен ұйықтамаймын, потому что оның үшін суын аламын. Үйіме кіріп кетпесін деп аламын сол суды. Хотя бы қыста бір мезгіл қарды тазылса ғой мына жер. Мұны тау болады мына жердің барлығы. Такси келмейді, скорый келеді, анау айдала жақта тоқтайды. Сосын біз неге жеткенше білмеймін енді. Мұндағы халық хал үстінде жатсаң да көмек келмейтінін айтып ашынады. Тіпті бірнеше мәрте жедел жәрдем шақырғанымен дәрігерлер жолдан өте алмай кері қайтқан. Мектеп оқушылары да жиі сабақтан қалатын көрінеді. Себебі су мен саз басқан жолдармен адам түгіл көліктердің өзі жүре алмайды дейді тұрғындар. Дети в школу ходят, постоянно грязные, не успеют до школы дойти, уже грязные. Дома топят, дворы топят. Таксисты отказываются к нам ехать, скорые отказываются ехать к нам. У всех машины, у всех никто не выйти, не то что пешком, на машинах выехать не можем. Тұрғындардың бізге айтқан өкпен азын тексермек болып такси шақырттық. Алайда жолаушы тасымалдаушы елді мекен атауын ести салысымен бірден бас тартты. Такси, здравствуйте. Здравствуйте, можно мне машина на железнодорожная 153? Очень извиняюсь, мы вам туда машину не можем прислать по причине того, что проезда у вас нету и машина застрянет у вас. Ленин көшесінің жолдары жөндеу көрмегеніне 15 жылға жуықтапты. Жағдайды ретке келтіруге шенеуніктер де асығар емес. Айтуланша, бұл жолды жөндеуге мемлекеттік бюджеттен қаражат қарастырылмаған. В связи с тем, что шұңқырлы жолдар ағымдағы жылы жөнделеді деп жоспарлануда, қазірдің өзінде жиналған судан мұзды тазартып жатырмыз. Алайда ауа температурасы көтерілгендіктен қар тез еріп барлығын тазартып үлгермей жатырмыз. Қолымыздан келгенше тазартуға тырысамыз. Бірақ бұл жолдарды толық жөндеуден өткізуге биылғы жылы бюджеттен қаражат қарастырылмады. Демек, Абай қаласының тұрғындарына әлі бір талай уақыт қиналуларына тура келеді. Әр күн өреймен өтіп жатқан халыққа үй маңын жайлаған қалың сумен өз күштерімен ғана қарсы тұрудан басқа амалдары жоқ. Аяжан Ералықызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал облысымыздың бірнеше ауылына еріген қар суы келіп тұрғындардың баспаналарына кіріп жатыр. Мына бейне жазбаны Қарқаралы ауданындағы Нұркен ауылының тұрғындары арнамызға жіберді. Қар суы халықтың үйлеріне кіре бастағандықтан резеңке етік киіп жүруден басқа амалымыз жоқ дейді. Ал шет ауданына қарасты Ағадыр кентіне кірген су халықтың жүріп тұру мүмкіндігін қиындатып жіберген. Жағдайдың ушығуына екі күн бойы жауған жаңбыр да себеп болып отыр. Тұрғындардың сөздерінше қызыл судың көлемі былтырғыдан екі есе көп. Бейне жазбада су он шақты үйге кіріп үлгергенін анық байқауға болады. Ресми мәлімет бойынша зардап шеккен адамдар жоқ. Кеше бүгін екі күн қатарынан қатты жаңбыр жауды. Балалардың бәрін. Есесіне жаңбыр далалардың бәрін еріткеніне байланысты қазір дала суы хронистен өтіп отыр. Нұрадан, Нұркеннен және Ағадырдан. Ағадырда таңертең 10 сантиметр көлемінде биіктікте болса, қазір уже түсіп жатыр. Кешке дейін Нұркеннен Ағадырда судың деңгейі түседі деп айтып отыр. Болжап отырсыз, да? Болжап отырмыз, иә. Өйткені бүкіл жерде бізде облыс бойынша 54 арнайы су несі бақылау бекеті бар ғой. Су бақылау бекеттерінің барлығының алдын ала алдыңғы нелерін қарап отырады ғой. Қай жақтан келіп жатыр, кетіп жатыр. Қазір судың несі деңгейі уже түсіп келе жатыр. Облыс бойынша өзендердің мұздарын жару керек, ал су басу қаупі төніп тұрған аймақтардың барлығы тәуліктік бақылауға алынсын. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов облыстық төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлеріне осындай тапсырма қойды. Кездесуде облысымыздағы су басу қауіптілігі бар елді мекендердің бүгінгі жағдайы да талқыланды.
Төтеншеліктердің мәліметіне сай көктемгі су тасқын қаупы сәуірдің алғашқы 10 күндігінде еселене түсет деп күтілуде. Аймақ кез келген оқиғаға жоғары дайындық режимін ұстануда. Ағымдағы жылы су қоймаларының барлығында қар мөлшері жылдағыдан көп түскен. Ең қауіпті деген аймақтар қатарында Бұхар жырау, Асакаровка, Абай, Нұра, Шет және Қарқаралы аудандары бар. Бұл аймақтарда өзен сулары ерігенде 15 сантиметрден 3 метрге дейін жоғарылайтын көрінеді. Егер де су таситын жағдайда 1,5 километрден 3 километрге дейін жетеді. Жиын барысында су тасқынын болдырмау мақсатында мұздарды жару керек екендігі ескерілді. Ерлан Қошанов бұл бүгінгі таңдағы басты мәселе екенін де айтты.